Ел Ньюс қазнеттегі ақпараттарға шолу. Күннің басты сана. Жеті жанартауды бағындыру. Алматылық Андрей Гундарев әлемнің жеті құрлығының жеті жанартауын бағындырған тұңғыш қазақстандық атануы ықтимал. Жиһангез осы уақытқа дейін алты жанартауды барып көрген деп хабарлайды BNews.kz. Ол соңғы бірнеше жыл ішінде ғаламның ең биік жанартауы Охоз Дельсаладаға көтерілген тұңғыш қазақстандық. Жуырда Грузия, Армения, Иран және Түркия елдеріне жасалған кезекті саяхатынан оралды. Бұл сапар барысында ол Азияның ең биік жанартауы Ирандағы Демавентке көтерілді. Енді Антарктиданың ең биік жанартауы Сидлейді бағындыру ғана қалды. Оған 90 айында көтерілуді жоспарлап қойған. Бұл жетістіктерге жетуіме ана мен әйелімнің еңбегі ерен, дейді альпинист. Мен бақыттымын, себебі ана мен жарым жанымда. Ана мені баяғыдан қолдап келеді, уайымдайтыны да бар. Менің бітпейтін саяхаттарыма жан-жарымның үйренуі де оңай болған жоқ. Күннің басты жаңалығы. 1 тамыздан бастап Алматы-Ақтөбе бағытында жүрдек пойызы қатынайтын болады. Жібек жолы деп аталатын нөмірі 49-50 жаңа пойыз 4 күнде 1 рет жүреді деп хабарлайды Жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамына сілтеме жасаған Қазақпарат. Ол Тұлпар Тальго жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің вагондарынан құралған. Пойыз 23 вагоннан тұрады. 2 люкс вагон, 2 купелік вагон, 14 плацкарттық вагон, 1 вагон мейрамхана, 2 техникалық вагон және 1 вагон конвертер бар. Жаңа пойыз жолда 8 аялдамаға аялдайды. Пойыз Ақтөбеге дейін 30 сағат 8 минут, кері қарай 29 сағат 51 минут жүреді. Видеопост. Елордалықтар республикалық байқауда Астананың намысын қорғайтын үздік әлеуметтік жобаға қатыса алады. Бұл туралы видеоақпарат Астана қаласы әкімдігінің ресми сайтына жарияланды. Шара осымен екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Шараның мақсаты мүмкіндігі шектеулі жандар олардың таланты мен жетістіктері туралы айту. Қазіргі уақытта 7 өтініш қабылданған, жалпы байқауға 20 жоба қатысады деп күтілуде. Өтініштерді қабылдау 31 тамызға дейін жалғасады. Содан кейін қалалық комиссия республикалық көрмеге қатысатын үздік жобаны анықтайды. Блогинг. Жаздағы гүл қала. Осындай атаумен Қазақстанның бас қаласына арналған мақала YouVision.kz сайтына шықты. Автор Максим Леконцев оқырмандарға ақпаратпен қоса Астанадағы жалпы аумағы 160 мың шаршы метрді алып жатқан түрлі түсті гүлдердің суреттерін ұсынады. Автордың пікірінше, Астананы гүлмен безендіру ерекше құбылыс. Себебі гүлдердің түр түсі, оны отырғызу тәсілі, ерекше дизайны барлығы алдын ала ойластырылған. Бұл үлкен еңбек, деген автор өз фотожелісінде гүлдердің әр түрлі қырынан түсірілген таңғажайып фотоларды жариялады. Арасында биіктіктен түсірілген суреттер де бар. Ел Ньюс теледидарды қарап, ғаламторды оқи жүріңіз.